армысыздар көрермен біріккен ұлттар ұйымының мәліметтері бойынша соңғы 10 жылда есірткеге тәуелді адамдардың саны 22 пайызға өскен әлемде шамамен 275 миллион нашақор адам бар есірткі жыл сайын 500 мыңнан астам адамның өліміне себепші болып отыр 19 миллион халқы бар қазақстан үшін есірткіге ел тудың көрсеткіштері ұлттық қауіпсіздікке айтарлықтай қатер төндіреді соңғы мәліметтерге сенсек қазақстанда 19 тоғыз мыңға жуық адам есірткіге тәуелді жуырда қазақстан республикасы ішкі істер қоғамдық кеңес мүшелері есірткі қылмысына қарсы іс қимыл жайын талқылады есірткі қылмысы қазіргі қоғамның өзекті мәселелерінің бірі болып табылатыны атап өтілді министрліктің мәліметінше жыл сайын республика аумағында 20 тоннаға жуық есірткі құралдары мен психотроптық заттар заңсыз айналымнан алынып екі мыңнан астам есірткі қылмыстары анықталады мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша есірткіні интернет арқылы таратқан үшін бүгінде қылмыстық жауапкершілік күшейтілген есірткіні жарнамалау мен насихаттағаны үшін оның ішінде граффити суреттер мен qr кодтар арқылы жауапкершілік көзделетін қылмыстың жаңа құрамы енгізілді аптаның басында таратылған мәліметтерге қарағанда елорда полицейлері ерлі зайыптыдан үш келіден астам синтетикалық мефидрон препаратын және 260 грамм канабис шайырын тәркілеген олардың интернет дүкені әлеуметтік желілерді бақылау кезінде полицейлердің назарына әліккен сайт әкімшісінің жеке басын анықтағаннан кейін есірткіні жеткізушілермен кепілгерлермен байланыс орнату үшін оны бақылау ұйымдастырылған күдіктілер екі мекенжайда ұсталыпты ұсталған кезде автокөліктен сатуға дайындалған мефедрон салынған 60 түйір табылды есірткі автокөлікте жатқан қаңылтыр сыра банкісінде жасырылған болып шықты ал пәтерде есірткі саудасымен айналысатын сайт әкімшісі ұсталды ол есірткіні таратуға қатысқан тұрғылықты жерін тінту кезінде мефедронның тағы 157-сі жетісі есірткі салынған пластикалық науалар сондай ақ канабис шайыры бар 886 жылатин желатин капсуласы тәркіленді ал қызылорда облысының жаңа қорған ауданында сырдарияның жағасына қарасора егіп оны күтіп баптаған адам ұсталды 90 түп қарасораның сораның биіктігі екі метрге жеткен сондай ақ ауданда ауданында сексеуілдің арасына марихуана егіп баптаған адам ұсталған есірткіні психотроптық заттарды сату мақсатында заңсыз дайындау қайта өңдеу иемдену сақтау тасымалдау жөнелту не өткізу әрекеттерге заңмен тыйым салынады заңды бұзған адам 15 жылға сотталуы мүмкін есірткіге тәуелді адамдар жөнінен орда кенде емес өйткені бір ғана астананың өзінде 1166 нашақор ресми тіркеуде тұр екен тіркелмей жүргені қаншама сол тіркелгендердің 154-ті әйел болса 875 і 30 жастан асқан жұмысқа жарамды ер азаматтар елорда бойынша көп таралған есірткінің синтетикалық түрі альфа пвп деп аталады одан кейінгі орында мефидрон гашиш марихуана бар есірткі көбіне оңтүстік өңірлерден әкелінеді шу алқабы мен қызылорда облысындағы үнді қарасорасынан жасалатын есірткі және синтетикалық есірткі көп тараған одан бөлек интернет арқылы көп деген сайт есірткі сатады қанша бұғатталып жатқанымен қазіргі жастардың барлығы дерлік әлеуметтік желді отырады ебін тау байланысқа шығады жалпы нашақорлық ғасыр үндеті. есірткі тұтыну бағзы замандардан келе жатқан дерт екені тарихтан белгілі біздің заманымызға дейінгі 2700 жылдары қытайда анаша пайдыланылды деген дерек бар ғалымдар есірткіні өркениетпен бірге жүретін қара құрт деп отыр